Қызылордалық полицейлерге 18 қызметтік автокөлік берілді. Жол талғамайтын темір тұлпарлар бейне тіркегішпен, жарық диодты қондырғымен және навигациялық жүйелермен жабдықталған. Су жаңа көліктердің кілті ішкі істер органдарының негізгі буыны халықпен тікелей жұмыс жасайтын учаскелік полиция инспекторларына берілді. Сонымен қатар облыс орталығындағы Бәйтерек 1 шағын ауданнан жаңа учаскелік полиция пункт ашылды. Жаңа беріліп атқан автокөлік бізде хабарламаларға шұғыл жетуге көмектеседі және қоғамдық тәртіпті сақтауға өз ықпалын тигізеді. Қызылорда қаласының екінші учаскелік полиция пунктінің учаскелік полиция инспекторлары 20 мыңнан астам тұрғыны бар қаланың орталығының қамтиды. Алдағы қатардағы учаскелік полиция пункті арнайы планшеттермен бейнебақылау камераларымен жабдықталған.